Біздің топтың аты Қазақта. Біз қалдықтардан заттар жасадық. Біз қарындаш салатын заттар істедік. Басқа топтарға сәттілік, бізге жеңіс тілеймін. Бүгінгі жасаған жұмыстарда маған мынау смарт тобының жасаған жұмысы ұнады. Смарт тобының жұмысы қолдан жасалған болса да механикалық. Бұл сырты картоннан жасалған. Ол тетігін басқанда алға қарай, артқа қарай жүреді. Бұны жасау үшін көп уақыт кетті деп ойлаймын. Бас жүлдеге әбден лайықты. Бұл біздің өз шабыт тобы жасаған экология шарасына қатысты жасаған заттары. Бұл Маңғыстау қаласындағы ежелден келе жатқан Шерғала тауы. Біз оны пеналардан жасадық. Және Шерғала тауларының қасында көп кездесетін қой тастарын да жасадық. Біз осы заттарымыздан шабыт тобы бірінші орын алды. Маған осы оқушылардың жасаған жұмыстарынан ең ұнағаны Эко-болашақ тобының жасаған жұмысы. Бұл жерде бізде ауаның ластануынан, зауыттардың кесірінен итбалықтың жағаға шығып кеткені көрініп тұр. Және де зауыттардың кесірінен Каспий теңізіміз тартылып, балықтар жағаға шығып кеткен. Бұл жұмыс мен үшін мән мағыналы жұмыс деп ойлаймын.